Сондай-ақ полиция қызметкерлері назар аударыңыз балалар іс-шарасын өткізді. Бұл жол көлік оқиғасын болдырмауға бағытталған жұмыс. Шара барысында жол белгісі мен бағдаршам жұмысы балаларға толық түсіндірілді. Балалар ойын түрінде жаяу жүргінші жолағынан қалай өтетін іс жүзінде байқап көрді. Мамандар балаға жол ережесін жиі еске салып отыруды сұрайды. Бүгін енді бірінен бастап 9-ына дейін назар аударыңыз балалар шаралары өтіп жатыр, яғни қазір міне балдарға олардың ата-аналарына түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол жалғыз осы жерде емес, басқа мектептерге де барып түсіндіріп жатыр. Бізден басқа олардың әдейі балалардың полиция қызметкерлері бар, соларды түсіндіріп жатыр. Жолды қай жерде өткізуін, қалай өтуін бәрін түсіндіріп жатыр. Значит, ең біріншісі ол пешеходқа да внимательный болып жан жағына ең бірінші ол жерді қарау керек, что оны жіберіп жатқанына көз жеткізіп барып өткені дұрыс болады. Бір жыл ішінде балалардың қатысуымен 33 жол көлік оқиғасы болды. Көлік апатынан бір бала көз жұмса, 32-сі түрлі дене жарақатымен ауруханаға түсті.